қазақ хандығының 550 жылдығын қарсаңда Кенесары ханның басын елге қайтара аламыз ба? Бұл сауалға бүгін орталық коммуникациялар қызметіне келген ғалымдардың біреуі ғана жауап берді. Тарих ғылымдарының докторы Хангелді Абжановтың айтуынша, Кенесарының басын қайтару ғалымдардың қолынан келуі екі талай. Мемлекеттік деңгейде шешілу тиістейді ол. Бұған дейін ғалымдар Ресейден талай мәрте іздеп таппаған да белгілі. Тарихи деректерге сүйенсек, сатқындықтың құрбаны болған қазақ батырының басын 1847 жылы қырғыздар орыс билеушілеріне сыйға тартқан. Қазіргі уақытқа дейін Кенесарының басы қай жерде сақталып тұрғаны құпия. Мәскеуге берілді ме? Жоқ әлде омбыдағы, томбыдағы, кемеровдағы басқа бір кішкентай қорға түсіп кетті ме? Оның ар жағы қолға сатпайтыш деген. Сатпайтыр тек версия Гохранды жатқан шығар. Өйткені Гохранға кірген дүниені белі шығару, алу ол қияметтің қияметі. Ол үшін ғалымдардың мәртебесіне жете бермейді. Ол үшін мүмкін мемлекеттік деңгейде келісім жүру керек шығар. Әзірге бүгін күнгі жағдай осындай. Тарихшылардың болжамына қарасақ, Кенесары ханның басы Ресейдің мемлекеттік құпия қоймасында сақтаулы. Оның ішінде отаны ғалымдар кіре алмаймыз деп ашығын айтуда. Сондықтан енді жоғарғы билікке үміт артып отыр.